Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгін әрмен қарай келесі дәрісімізді жалғастырамыз. Бұл дәрісіміз 2 сағатқа арналған, яғни сараптамалық жүйелер тақырыбы. Сараптамалық жүйелер дегеніміз, проблемалық жағдайда шешуді сарапшы маманды ішінара алмастыра алатын компьютерлік бағдарлама ретінде қарастырылады. Сараптама жүйесі мақсаты бұл бейресми деп аталатын міндеттерге арналған. Мысал келтіретін болсақ, яғни бұл түсіндіру, болжау, диагностика, жоспарлау, құрастыру, бақылау, жөндеу, нұсқаулық, басқару. Бейресми тапсырмалар әдетте келесі ерекшеліктерге ие болады. Бастапқы деректердің қателіктерін түсініксіздігі, толық еместігі және сәйкессіздігі. Проблемалық аймақ және шешілетін мәселе туралы білімнің қателіктері, түсініксіздігі, толық еместігі және сәйкессіздігі. Шешім кеңістігінің үлкен өлшемі, яғни шешім іздейтіндегі өте үлкен болып келеді. Динамикалық өзгеретін мәліметтер мен білім болып. Сараптау жүйесінің ерекшеліктеріне тоқталып өтейік, яғни сараптамалық жүйелер мен жасанды интеллект жүйелері деректерді өңдеу жүйелеріне ерекшеленеді. Өйткені олар негізінен символдық ұсыну әдісін, символдық шығаруда және шешімді эвристикалық іздеуді қолданады. Сараптамалық жүйелердің шешімдерді ашықтыққа ие, яғни олар сапалы деңгейде түсіндіру мүмкін. Сараптамалық жүйелердің бұл сапасы олардың білімі мен тұжырымдарына туралы ойлау қабілетімен қамтамасыз етеді. Сараптамалық жүйелер сарапшымен өзара әрекеттесу кезінде өз білімдерін толықтыра алады. Сараптамалық жүйелерінің құрылымын айта кететін болсақ, бұл шешуші, яғни аудармашы ретінде қарастырады және деректер базасы аталған жұмысшады. Әрмен қарай бұл білімдер базасы мен білім алу компоненттері, түсіндірме компоненті және диалог компоненттері. Сараптама жүйесінің құрылымын айта кетейік енді бұл жағдайда. Сараптама жүйесіндегі білім базасы қаралатын аймақты сипаттайтын ұзақ мерзімді деректерді және осы саладағы деректердің мақсат түрлендіру сипаттайтын ережелерді сақтауға арналған. Шешуші жұмыс жадындағы бастапқы деректерді және білімдер қорындағы білімін қолдана отырып, бастапқы деректерге қолданылған кезде мәселені шешуге келетін ережелер тізбегін құрайды. Білім алу компоненті пайдаланушы сарапшы жүзеге асыратын осы білім базасындағы біліммен толтыру процесін автоматтандырады. Диалогтық компонент мәселелерін шешу барысында да білім алу және жұмыс нәтижелерін түсіндіру процесінде де пайдаланушы мен достық қарым-қатынасты ұйымдастыруға бағытталады. Түсіндірме компоненті жүйенің мәселені қалай шешкенін немесе оны қалай қабылдаған және қандай білімді қолданғанын түсіндіреді. Бұл сарапшыға жүйені тексеруді жеңілдетеді және пайдаланушының нәтижеге деген сенімін арттырады. Сараптау жүйесінің құрушы рөлдері, яғни сараптау жүйесінің кім құрады. Сарапшы проблемалық саланы сипаттайтын білімді айқындайтын эксперттік жүйеге енгізілген білімнің толықтығы мен дұрыстығын қамтамасыз етеді. Білім инженері сарапшыға эксперттік жүйе жұмысына қажетті білімді анықтауға және құрылымды көмектеседі. Берілген проблемалар аймаққа ең қолайлы ақпараттық мәселені таңдауды жүзеге асырады және осының білімді ұсыну мәселелерін анықтайды. Сарапшы енгізу бойынша ережелерді қолданған стандартты функцияларын анықтап алады және бағдарламада осы проблемаларды толықтырады. Бағдарламалаушы, яғни бұл эксперттік жүйедегі негізгі компоненттің бірі, яғни ақпараттық жүйені құра бастайды. Әзірлейді және оған қатысты жұмыстар жүргізеді. Сараптау жүйесінің жұмыс режимі, яғни білім алу режиміне байланысты, мәселенің шешу режиміне және бұл жағдайда білім алу режиміндегі эксперттік жүйенің қарым-қатынасы сарапшы жүзеге асырады. Бұл режимде сарапшы білім алу компонентін қолдана отырып, эксперттік жүйедегі проблемалық аймақты мәселелерді өз бетінше шешуге мүмкіндік беретін білім жүйесін толықтырады. Сарапшы проблемалық аймақты мәліметтер мен ережелер жиынтығы ретінде сипаттайды. Деректер сараптама саласында объектілерді олардың сипаттамалары мен мәндерін анықтайды. Ережелер қарастырылып отырған аймаққа тән мәліметтерді
айла шарқы жасау тәсілдермен анықтап отырады. Сараптау жүйесінің жұмыс режимін айтатын болсақ, бұл сараптау жүйесі консультация режиміне, қарама қатынасты тәдежеге және оны алу тәсіліне мүдделі соңғы пайдаланушыге асырады. Айта кету керек, эксперттік жүйе мақсатына байланысты пайдаланушы осы проблемалық аймақтың маманы болуы мүмкін. Немесе маман болуы маманға қажетті консультация береді, яғни оларға ұсыныс береді. Сараптау жүйесінің жұмыс ерекшелігі. Мәселені шешу кезінде сараптау жүйесінің операцияны белгіленген тізбегін орындап қана қоймайды, оны алдын ала қалыптастырады. Егер жүйенің реакциясы пайдаланушы түсініксіз болса, онда ол түсіндіруді талап ету мүмкін. Неліктен жүйе бір немесе басқа сұрақ қояды, жүйенің жинаған жауабы қалай деп сияқты жұмыстар жүргізіледі. Сараптау жүйесінің құру шарттары. Бірнеше шарты бар, соған тоқталайық. Осы саладағы мамандар бар, олар жаңадан келген мамандарға қарағанда мәселені әлдеқайда жақсы шешеді. Сарапшылар ұсынылған шешімді бағалауы келіседі, әйтпесе дамыған эксперттік жүйе сапасын бағалау мүмкін болмайды. Сарапшылар вербализациялау, яғни табиғи тілде білдіруге, оларды қолданатын әдістер түсіндіруге, әйтпесе сарапшылардың білімі алынады және эксперттік жүйедегі салынады деп сену қиын. Мәселені шешу тек іс-әрекетті емес, ойлауды қажеттеді. Әрмен қарай жалғастырайық. Сараптау жүйесін құру үшін шарттар. Тапсырма тым қиын болмау керек. Міндетті формальды түрде көрсетілмеуі мүмкін. Бірақ әлі де жеткілікті түсінікті және құрылымдалған салаға қатысты болуы керек. Яғни негізгі ұғымдар, қатынастар және мәселенің шешімін алуға белгілі әдістер көрсетілуі керек. Мәселені шешу жалпы мағынаның көп дәрежеде пайдаланбауы керек. Бұл жағдайда өйткені бұнда білімді жасанды интеллект жүйелерін енгізу мүмкін емес болып қалады. Тапсырманы бізде сараптау жүйесі үшін міндеттерге қойылатын талаптар тапсырманы табиғи түрде символдарды басқару арқылы шешуге болады. Тапсырма алгоритмдік емес эвристикалық сипатқа ие болу керек. Тапсырма эксперттік жүйе әзірлеу барысында шығындарын негіздеу үшін жеткілікті күрделі болуы керек. Алайда бұл өте күрделі болмауы керек. Тапсырма эксперттік жүйе әдістермен шешілуі үшін жеткілікті тар болуы керек. Яғни бұл жерде бір бағытқа қарай байланысты алыну керек. Сараптау жүйесіндегі білімдер. Мәселені шешу процесс туралы білім. Лингвистикалық процестер, яғни пайдаланатын қарым-қатынас тілі және диалогтық ұйымдастыру тәсілдері. Білім алу компонентінің пайдаланатын білімді ұсыну және түрлендіру тәсілдері. Қолданылатын құрылымдық және басқарушылық білімдерді қолдануға түсініктеме беру. Сараптау жүйесінің шешетін міндетті, яғни кластары. Нақты уақыт ауқымында мониторинг, жоғары деңгейдегі басқару жүйелері, ақауларды анықтау жүйелері, диагностика, кестелерді жасау, жоспарлау, оңтайландыру, жүйе оператордың кеңесшілері, жобалау жүйелері. Енді бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды. Мына бекіту сұрақтарына жауап беріңіздер. Ақауларды анықтау жүйелері, диагностика, жобалау жүйелері дегеніміз осы жүйелерді қай салада қолданамыз, мысал келтіреміз.